саламатсыздар ма құрметті алтыншы сынып оқушылары сіздермен бірге әлішер ағайымыз біз бүгін үшінші тоқсанның математика пәнінен сын қалай шығару керектігін үйренетін боламыз одан алдын сіздерге бір жақсы ә, телеграмдағы бот туралы айтқым келіп тұр бұл боттың ішінде барлық бжб тжб жауаптары бар Бірақ та, не небәрі жүз теңге төлейсіз де сатып аласыз любой пәннің любой ә, не дейді бжбсын та тжбсын та алуға болады жүз теңге төлейсіз сізге бот өзі автоматты түрде ақшаңыз салынғанын тексереді және жіберетін болады ботты пайдалансаңыздар болады жақсы енді біз дайын болсақ есептерді шығаруға ә, кірісеміз алтыншы сыныптың ә, математика пәнінен үшінші тоқсанның бжб бұ сы бірінші сұрақ тіктөртбұрыш қабырғалары он бір бүтін оннан екі және он екі бүтін оннан төрт арасында ал ұзындығы екі бүтін оннан бір мен төрт бүтін оннан бес аралығында болса онда осы төртбұрыштың ауданы мен периметрін бағалаңыз дейді ауданы дегеніміз S, периметр дегеніміз п формулалары аудандыкі а көбейту б ал периметрдікі екі а қосылған б болады дұрыс па енді біріншісінен біз ауданды минимал түрде есептесек не істейміз он бір бүтін оннан екіні мынадан он бір екіні көбейтемін қаншаға екі бүтін оннан бірге тең болады так нені ашайын калькуляторды ашайын он бір бүтін оннан екі он бір бүтін оннан екі көбейту екі бүтін оннан бір так екі бүтін оннан бір жиырма үш бүтін дүзден 52 болады екен 23 бүтін дүзден 52. бұл S минималды мин S максималды X S мак деп қояйық ол қайсымен қайсысының көбейтіндісі он екі бүтін оннан төртпен он бүтін оннан төртпен пен төрт бүтін оннан бестің болады Елі бес бүтін оннан так он екі бүтін оннан төрт көбейту төрт бүтін бес тең елу бес бүтін оннан біз не істедік біз қазір бағаладық біз ауданын бұл тік тіктөртбұрыштың ауданы ауданы қай аралықта жиырма үш бүтін жүзден елу мен елу бес бүтін оннан сегіздің арасында екендігін бағаладық міне мынаның ауданы осы екеуінің арасындағы сан ал енді периметрі периметрді дәл осылай бағалайтын болсақ п тең екі көбейту он бір бүтін оннан екі мен екі бүтін оннан бірдің қосындысы он үш бүтін оннан үш болады ол бізде жиырма алты бүтін оннан алты ал п максималын есептеу үшін он екі бүтін оннан төртке төрт бүтін қосамын он алты бүтін оннан тоғыз екі көбейту он алты тең болады отыз екі отыз үш бүтін оннан сегіз бағаладық периметрі не болады екен жиырма мен отыз үш арасында орналасады екен міне өте оңай ә, көшіріп алуға болады келесі берілген н сан түзуінде кескіндеп қиылысу мен бірігуін жазыңыз жақсы сан түзуін так саналдан сан, сан так минус шексіздіктен минус үшке дейін минус үш алады. минус алтыдан плюс шексіздікке дейін минус алтыдан плюс шексіздікке дейін міне былай қарай белгілейміз иә шексіздікке қарай плюс шексіздік осы ғой аха минус шексізден минус 3 ол төменде болады иә наоборот былай қарай болады енді екеуінің қиылысуы көріп тұрсыздар иә минус алтыдан минус үшке дейін яғни минус алты минус үшке дейін болған аралық не екеуінде қиылысты ал бірігуі минус шексіздіктен плюс шексіздікке дейін бірігеді деген сөз түсінікті ма жақсы енді бұл толықтай осы боттың ішіне кірсеңіздер ә, толықтай көруге болады қайсысы қалай шығарылғанын көруге болады жақсы төмендегі сан аралықтарын теңсіздік түрінде жазыңыз дейді теңсіздік түрінде жазып көрейік минус үштен алтыға дейін теңсіздік түрінде яғни біздің иксымыз минус үштен үлкен бірақ тең но алтыдан кіші міне но а нұсқасы болды б нұсқасын жазайын үш бүтін оннан бестен үлкен бірақ шексіздіктен кіші яғни үш бүтін оннан бестен шексіздікке дейін бол тура осылай жазып қоя саламыз былай кіші шексіздіктен деп жазуға болмайды иә тура осылай жазып қойсақ жеткілікті үшті есептеп біттік төрт теңсіздіктер жүйесінің бүтін шешімдерінің санын табыңыз енді бұл қиын есеп иксті мына жаққа өткіземін екі икс азайту икс бес жеті мына жақа өтеді жеті икс үлкен минус екі екіншісінен екі x кіші алты икс кіші үштен яғни yani минус екіден үлкен үштен кіші ол бізде минус екіден үшке дейінгі болған аралық болады міне соңғы жауап осылай болады минус екіден үшке дейінгі болған аралық түсінікті ма жақсы сонымен алтыншы сыныптың бжбсы өз мәресіне жетті тағы да бұт туралы айтқым келеді ол бот өте ыңғайлы өте қарапайым ағылшын тілі химия ә, информатика любой пәннің қазақстан тарих болсын ә, дүниежүзі тарихы болсын бжбсын шығарып береді сондықтан да кіріп пайдаланыңыздар қош сау болыңыздар